адам жаны түршігетін сұндыға ақпарат жуықтағы үш жылдан бері қытай билігі шинжандағы мұсылмандарға қырқ айтиеп, оның ішінде қазақтарда бар Мистерді шағып құранды жайнамазды тәшмиқты жинап өртеп одан қалғанын канализацияға төгіп ағызғаны парчақ қалықтың есінде ол олма, осы шинжаң өркесінде қаншалаған ұйғыр қазақ тұнған бастаған мұсылмандар молдалар еш жазықсыз ұсталып түрмелер мен жабылып соның ішінде дені сау қанша мұсылман із жоғалып кетті адам ошырлық осы оқиға кезінде қытай мұсылмандардың ішкі ағзасын саудалап жатыр деген қанша ақпарат тарады оның ішінде дауалға темір төсекке келіп байланған сойылып жатқандардыңды көрсеткен үйде жазбалар тарады бақсан бақ екен деп қытайдың консул лагеріменен түрмелеріне барып ізім қайым жоғалған қандас бауырларымыздың ажарына арабтар себепкер болғаны ашық айтылуда себебі Американың шығыс түркістан бойынша зерттеу ұйымдары менен жеке зерттеушілерінің айтуына қарағанда осы жылдар ішінде 12 екі мың араб қытайға барып өз ағзасын ауысқаны ашық жазған арабтар өз ағзасын ауыстыру барысында қытайларға мынадай шарт қойған бірінші өзіне салынатын ағза мұсылмандікі болу керек екінші ағза алынар кезде наркозды алмай тірідей алыну керек наркоздалып алынған ағза радиацияланып алын зақымдалады екен қараңыздар шинжаңдағы мұсылмандардың ағзаларының саудалануының артында арабтар тұрып келіп адамның ағзасын наркоздамай тірідей алу мұсылмандыққа жата ма сонда қасиетті мекені мекен еткен мына қайтып қайтіп деп атаймыз олар жұмыр жербетіндегі бетіндегі бес парызының бірін өтейтін жер қасиетті мекені мекен ете тұрып қытай зұлым саясатын қолдап мұсылмандарды тірідей сойғызып ағзаларын денелеріне салғызып шімірекпестен мен мұсылманмын деп қайтып айтады олар дін тонын жамылған аш қасқырлар емей немене олар мұсылмандардан садаға кессін мұсылманның тәу төт ететін киелі мекені какбада қалай жер басып жүр ақшаға менен мұсылмандықты қосып сатып жіберген құдайым мына арабтардан бізді сақтасын қайран қандас бауырларым сендердің тірідей сойылуларыңа бірінші қытай екінші дінін сатқан арабтар кінәлі қазақ өртейтін кітап өлтіретін молда бар деп осындайларға қаратқан екен ғой мұсылманды тірідей сойғызған арабтар сендер сатқындықтарың үшін ғазап отында мәңгі күйесіңдер құрметпен жазушы құнанбай бәйженұлы менің ватсап телефоным сегіз жеті жүз қырық жеті екі